Мейрамбек Беспаев. Толық аты Мейрамбек Әбләшімұлы Беспаев. Туылған күні 7 қараса 1976 жылы. Туылған жері Жамбыл облысы, Мерке ауданы. Мемлекеті Қазақстан Республикасы. Мамандығы әнші актер. Аспабы домбыра, жанры лирика, ұжымы музарт. Мейрамбек Әбләшімұлы Беспаев. Қазақстандық әнші, термеші музарт тобының мүшесі. Мейрамбек Беспаев Жамбыл облысы Талас ауданында дүниеге келген. Отбасында өзінен бөлек 2 қарындасы бар. Айнұр, Гүлнұр. Анасының есімі Жібек Жолдасова. Тараз қаласындағы Глинка атындағы музыкалық мектептің Қобыз сыныбын оқып бітірген. 1989 жылы Алматы қаласындағы Байсетова атындағы музыкалық мектебіне ауысады. 94-98 жылы Жүргенов атындағы театр академиясының актер драма кино факультетінен білім алады. Алғаш кәсіби жолы Сүйінбай атындағы филармонияда әнші қызметін атқарумен бастайды. 1997 жылы қазіргі ұлттық өнер академиясының актерлік бөлімін бітірген. Жастайынан ән салып халыққа танымал болды. Оның репертуарында Кенен Әзірбаев, Қоразбайдың Бозторғай, Кеш жарық, Шаш бауын, тағы басқа Нұрғиса тіліндегі өздерінің тағы басқа қазақ композиторларының әндері бар. Қазақ концертінің әншісі, сондай-ақ танымал музарт тобының мүшесі. Гастрольдік сапармен шетелдерде Қазақстанның барлық қалаларында болып өнер көрсеткен. 2002-2007 жылы Қазақ концерті әнші болып жұмыс істеген. 2010 жылы Баян Жетібаевтың продюсерлігімен барлық адамдардың қатысуымен түсірілген Ғашық жүрек атты кинода өз-өзін сомдайды. Фильмография 1991 жылы Қоштасқың келмейді, 2010 жылы Ғашық жүрек және 2011 жылы Ғашық жүрек 2. Мейрамбек Беспаев, қазақ әншісі.